Жазда келіп қалды. Енді демалыс, саяхат көбейет. Алайда сақ болғаныңыз жөн. Күннің қолайсыздығынан қазір көптеген елдерде әуе рейсі тоқтап, апаттық жағдайлар көбейіп кеткен. Статистикаға сүйенсек, кейінгі 40 жылда турбуленттілік деңгейі қолайсыз күн райының салдарынан 55%-ға өскен. Тақауда ғана Лондон-Сингапур арасында ұшақ турбулентті аймаққа түсіп, британдық азамат көз жұмды. 31 жолаушы ауыр жарақат алған. Жалпы осындай жағдай былтыр жыл соңынан бері 68 рет тіркелген екен. Бұл жайында әріптесіміз Фариза бізге тарқатып айтып береді. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Өкінішке қарай мұндай жағдайларды заман озып, технология қанша дамығанымен алдын ала болжау қиын дейді сарапшылар. Оның үстіне қазір ауа райының құбылмалы болып тұрғаны баршамызға мәлім. Әуедегі санаулы сағаттар кейде көзді ашып жұмғанша өте шығады. Кейде көңіліңе қауіп ұялатын кездер де аз емес. Тақырыпқа Шартарап байдарында тоқталамын. Әуе фобиясы барларға бұл мәлімет ұнай қоймауы мүмкін. Халықаралық турбуленттілік деңгейін бақылап отыратын турбулент мамандары ең турбулентті аймақтарды анықтау мақсатында 150 мың әуе рейстің ұшу-қону бағытын бақылап зерттеу жүргізді. Нәтижесінде Оңтүстік Америка, әсіресе Чилидің Сантьяго қаласынан Боливиядағы Веру-Веру халықаралық әуежайына қону қауіпті екені анықталды. Сондай-ақ өзіміздің Алматы мен Қырғызстан астанасы Бішкек бағытындағы әуе рейсі турбулентінің бақылауынша екінші орында. Сондай-ақ ең турбулентті 6 рейстің ішінде Жапония мен Қытайдағы ішкі бағыттар бар. Климат өзгерген сайын турбуленттілік жиілеп барады. Ұлыбританиядағы университеттік зерттеу кейінгі 40 жылда күшті турбуленттілік 55%-ға, орташа турбуленттілік 37%-ке және жеңіл турбуленттілік 17%-ға өскен көрсетті. Сондықтан ауа райы өзгерген сайын ол дүрбелеңге түсетіні сөзсіз. Сондай-ақ кейінгі 20 жыл ішінде ұшақтар мультискан деп аталатын әлдеқайда күрделі радармен жабдықталды. Ол ауа райын алдын ала болжап, мәлімет бере алады. Ақшта жыл сайын 65 мың ұшақ орташа 5500-ге жуығы ауыр турбуленттік жағдайға тап болады. Алайда бұл көрсеткіш артуы мүмкін. Мұны сарапшылар климат өзгерісімен байланыстырады. Өйткені Ақш штаттарында жылына бірнеше рет алапат құйын тұрып, найзағай ойнайды. Ақшта бұл салаға жыл сайын 150 миллион ақш доллары жұмсалады. Мамандардың айтуынша, турбуленттілікке жұмсалған әр минут ұшақтың тозуын, сондай-ақ жолаушылар мен бортсеріктердің жарақат алу қаупін арттырады. Климаттың өзгеруі ауаның айқын турбуленттілігін жиірек етеді. Қарапайым тілмен айтқанда, климаттың өзгеруі атмосфераның жоғары қабатында реактивті ағын қалыптастыру үшін соқтығысатын жылы және суық ауа массалары арасындағы температура айырмашылығының артуына келеді. Адамзат о баста ұшақты құсқа қарап жасады. Метеорологтар қазір компьютерлік модельдеу арқылы турбуленттілікті болжаудың тиімді әдістерін табумен бас қатырып әлек. Ақыры ойлана келе құстарға тоқталды. Зерттеулер құстардың қозғалысы жоғары жылу ағындарының күшін, желдің бағыты мен жылдамдығын анықтауға көмектесетінін көрсетті. Мәселен, фрегат құсы. Олар бірнеше ай бойы ауада қалу үшін жылу ағындары мен желге сенет және жерден 13 мың фут биіктікке ұшады. Британдық Суонси университетінің зерттеушілердің дерегі бойынша құстар ұшу жолында кездесетін турбуленттілік туралы деректерді үнемі жинап, қозғалыста метеорологиялық датчиктер ретінде әрекет ете алады. Деректер еркін құстардың арасында тіркелген ең төменгі ұшу деңгейін көрсетті. Бір құс тіпті 5 сағаттан астам ауада қалып, 170 шақырымнан астам жолды жүріп өтіп, бірде бір серпіліс жасамады. Бұл зерттеу қалқымалы құстардың жылу ағындарын қалай пайдаланатын туралы түсінік береді. Және бұл білімді автономды шақтарды бағдарламалауда пайдалануға болады. Дегенмен сақтықта қорлық жоқ, қауіпсіздік белдігіңізді мықтап бекітіңіз және күн райынан әркез хабардар болып отырғаныңыз жөн. Марал жаңа сөз басында Сингапурдегі жағдай туралы айтып кеттіңіз. Осы ақпарат бойынша осы ұшақтағы жолаушылардың 40%-ы осы қауіпсіздік белдігін дұрыс тақпаған көрінеді. Сол себепті ауыр жарақат алғандар арасында көп болған. Сондықтан да бортсеріктің кеңесіне барынша құлақ түрген абзал. Жаңа осы 1-2 сағат бұрын
Түркияның аспанымен ұшып бара жатқан Доха-Дублин рейсі де турбуленттік аймағына түсіп, 12 жолаушы жапа шегіпті, сондықтан бұл өте бір өзекті тақырып болып отыр. Сонымен қатар жаңа сөз басында айтып өттіңіз, Алматы мен Бішкек арасында рейстер қауіпті екен, сонда бұл немен байланысты? Жалпы бұл екі қаланы географиялық тұрғысынан алғанда таулы аймақтарда орналасқан. Сол себепті сонысымен қауіпті, өткені таулы аймақтарда ауа температурасы ұдайы өзгеріп отырады. Мәселен, қаланың өзінде шақырайып күн шығып тұрғанымен аяқ астынан тұман басып, бұршақ жауып кетуі мүмкін. Сондықтан да барынша сақ болған жөн. Соңғы ақпараттың есіңізде ме, осы Ташкенттен қателеспесем ұшып келе жатқан біздің отандастарымыз да осы турбуленттік аймағына түсіп жапа шеккен болатын. Сондықтан ұшаққа отырарда бортсеріктердің айтқан кеңестеріне назар аударып, қауіпсіздік белдіктің міндетті түрде тағып отырыңыздар. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза, хабарымызды жалғастырамыз.